Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер, ТТК-42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейсов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Еліміздің бас құтқарушысы Юрий Ильин, Қазавия құтқару компаниясының қызметкерлердің шағымына қатысты мәселенің қалай шешіліп жатқанын айтты. Қазмұнайгаз арнайы жұмыс тобы Жаңаөзен қаласында тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Батыс Қазақстан облысында теміржол көлігінде аса қауіпті аурулар тіркелген жағдайда атқарылар шаралары бойынша оқу-жаттығу өткізілді. Несиеге бейшеден батқан қазақстандықтардың проблемасы ушығып барады. Бір несиесін жабу үшін екінші несие алу практикасы орын алып жатыр. Енді проблемалы кредиті барларға банктер онлайн несие бермейтін болады. Тек осылай ғана борыш жүктемесін азайталамыз, дейді қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымова. Бұл жайында ол парламент мәжілісінің кулуарында берген сұхбатында айтты. Бұған дейін ақжолдық депутаттар онлайн кредиттер туралы мәселені көтеріп, үкіметтен халықтың онлайн несие алу мүмкіндігін болдырмаудың қажеттігін талап еткен еді. Ол үшін кепілсіз онлайн микрокредит беруге тыйым салған елдердің тәжірибесін зерделеу керек деген ұсыныстарын да алға тартты. Себебі банктер мен микроқаржы ұйымдары сансыз несие алып жатқандардың табыс деңгейі мен кредит тарихын көп жағдайда ескермейді. Соның салдарынан борышкерлердің кредиторлар алдында борыштық міндеттемелерін уақытылы орындамау сияқты жағдайлар орын алуда. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің басшысы Мәдина Әбілқасымова енді проблемалы кредиті барларға онлайн несие берілмейтінін айтты. Жоқ, осы тиім бойынша тек қана проблемалық кредитіңіз болса, сол кезде жаңа онлайн микрокредит алуға тиім салынады. Себебі бізде бір қатар кредит алушылардың өсуі неге байланысты? Олар бір проблемалық кредиті бар банкте, мысалы. Оны жабу үшін жаңа кредит алады, баратта микрофинансы, микроқаржы ұйымға баратта жаңа кредит алады, соны жабу үшін. Сол себептен осы уже проблемалық кредит туындаса, жаңа кредит беруге тиім салуға осындай ұсыныс біз енгіздік. Сонымен оның борыш жүктемесі өспейді. Ол біз өте маңызды мәселе деп санаймыз. Әбілқасымова жақын арада проблемалы кредит болса, борышкерлерге жаңа кредит алуға тыйым салуға өзгерістерді дайындап, парламенттің қарауына енгіземіз деп отыр. Қазақстандық бұқаралық ақпарат құралдарының мәліметінше, жеке тұлғалардың кредиттері өткен жылғы қыркүйекте 2,5 есеге ұлғайып, 13,1 триллион теңгені құрады. Несиелер осы жылдың басынан бері 21,6% өсті, ал 2023 жылдың 1 сәуіріндегі жағдай бойынша теңгерімнен есептен шығарылған шарттарды есепке алғанда, ағымда портфель 16,1 триллион теңгені құрады. Осылайша қымбатшылық қысқан сайын халық несиеге батып жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТТК-42 телеарнасы, Астанадан. Еліміздің бас құтқарушысы Юрий Ильин Қазавия құтқару компаниясының қызметкерлердің шағымына қатысты мәселенің қалай шешіліп жатқанын айтты. Бұл жайында министр елордалықтармен кездесуден соң тілшілерге берген сұхбатында мәлімдеді. Еске сала кетейік, Қазавия құтқару компаниясының қызметкерлері жаппай жұмыстан кету туралы хат жазып бірқатар талап қойған еді. Бас аяғы 23 қызметкер жұмыстан кетуге арыз жазғанда, сондай ақ олар барлық уақытта құрамның тұратын және орналасқан жерлеріне қатысты да шағымданған. Төтенше жағдайлар министрі күні кеше Қазавия құтқару компаниясының қызметкерлерімен кездесу өткенін айтады. Ильин кейбір ұшқыштардың айлығы 1 миллион 700 мың теңгені құрайды, яғни олардың жылдық табысы 20 миллион теңге дейді. Что касается массового увольнения, то на сегодняшний день, я думаю, после вчерашней встречи. Жаппай жұмыстан кетеміз деген мәселеге келсек, кешегі кездесуден соң біраз сұрақтар күн тәртібінен алынды деп ойлаймын. Олар Қазавия құтқару компаниясында жұмыс істей берем десе, жұмысын жалғастырады. Ол жерде ешкімге қысым жоқ, оларды жұмыстан шығару деген жоқ. Қазақстан аумағында Чиатай Тянцин қаржы пирамидасын құрғандар ұсталды. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігінің өкілдері хабарлады. Олар 2022 жылдың шілдесінен беріп фармацевтикалық зауыт құрылысына инвестиция салу, сондай ақ тағамдық қоспалар мен басқа да дәрі-дәрмектерді дамытуға инвестиция салу желеуімен инвесторлардан қаражат тартып келген. Болжам бойынша қаржы пирамидасын ұйымдастырушы Қазақстан республикасының аумағынан шығып кеткен Қытай азаматы. Алматы қаласының аумағында Қазақстанның 3 азаматы компанияның заңсыз қызметін насихаттаумен айналысқан. Олардың жеке басы анықталды. Олар инвесторларға компанияға салынған инвестициядан жоғары қайтарым алуға уәде берген. Жаңа салымшыларды тартқан жағдайда 10% көлемінде сыйақы береміз деп сендірген. Олардың қытайлық компанияның қызметіне ешқандай қатысы жоқ. Бұл қаржы пирамидасының тартылған қаражат көлемі алдын ала мәлімет бойынша 7 миллиард теңгеден асады.
Өткен аптада Алматы қаласы департаментіне жәбірленушілерден аталған тұлғаларды қылмыстық жауапкершілікке тарту туралы 200-ден астам өтініш келіп түсті. Қаржы пирамидасының үш жетекшісінің екеуі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазақстан Иранға экспорт көлемін 250 миллион долларға дейін ұлғайтпақ. Бұл туралы Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайловтың Тегеранға жұмыс сапары барысында белгілі болды. Иран президентімен кездесуден бөлек үкімет басшысы жергілікті бизнес өкілдерімен бірқатар келіссөздер жүргізді. Иран Қазақстанның Парсы шығанағындағы басты сауда серіктесі. Екі ел арасында энергетика, көлік логистика, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп салаларындағы ынтымақтастық жылдан жылға артып келеді. Премьер-министр Әлихан Смайловтың айтуынша, Иранда Қазақстанның сауда өкілдігін ашу жоспарда бар. Өткен жылы екі елдің өзара тауар айналымы 20%-ға өсіп, 528 миллион долларды құрады. Қазақстан қазірдің өзінде Иранға жалпы құны 250 миллион доллардан болатын 75 товар позициясы бойынша экспортты қосымша ұлғайтуға дайын. Екі жақты сауданың елеулі үлесін құрайтын ауыл шаруашылығы саласы біздер үшін перспективті болып табылады. Дәнді дақылдар сияқты дәстүрлі экспорттық товарлардан басқа біз қазақстандық ұн өнімдерін, макарон және кондитерлік товарларды, өсімдік майларын және басқа да мал өнімдерін сатып алу мүмкіндігін қарастыруды ұсындық. Ынтымақтастық деңгейін одан әрі арттыру мақсатында Иранға қазақстандық ұн, кондитер және макарон, ет өнімдері, өзімдік майы және тағы басқалар экспортталады. Сондай-ақ көлік дәлізі, автомобиль және темір жолдардың жаңғыртылуы тағы бар. Иран вице-президенті экономиканың барлық салаларында екі жақты серіктестіктің әлеуеті жоғары екенін атап өтті. Құрметті премьер-министрдің сапары Қазақстан мен Иран арасындағы тауар айналымын 3 миллиард доллар деңгейіне жеткізуге елеулі үлес қосатынына сенімдімін. Біз сондай-ақ транзиттік үдерісті, ғылымды қажет ететін компаниялар арасындағы ынтымақтастықты және туризм салаларындағы өзара іс-қимылды жандандыруға келістік. Иран президенті Раисимен кездесуде де екі жақты ынтымақтастықтың даму келешегі жайы талқыланды. Ағымдағы жылы Тегеранда ауыл шаруашылығы бойынша Қазақ-Иран жұмыс тобының алғашқы отырысы жоспарланған. Жалпы алғанда қазақстандық компаниялар Иранға 60 миллион долларға өнім экспорттауға ымыраға келді. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Қазмұнайгаз арнайы жұмыс тобы Жаңаөзен қаласында тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Күн сайын қала кәсіпорындарына барып, еңбек ұжымдарымен кездесулер өткізіліп, қызметкерлердің шағымдары мен тілектері тыңдалады. Бұдан басқа жұмыс тобының мүшелері қаржы шаруашылық қызмет бағытында есеп құжаттамаларын тексереді. Бірнеше күндік тексеру жұмыстарын жүргізу кезінде ондаған заңбұзушылық анықталды. Оларға алдағы уақытта құқықтық баға беріледі. Жұмыс тобының жетекшісі Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасының орынбасары Дәулетжан Хасанов анықталған кейбір бұзушылықтар туралы баяндады. Оның айтуынша, Өзен Мұнайгаз компаниясында жұмыс орындарында келмеген қызметкерлерді жұмысқа орналастырылған фактілер анықталған. Осындай жағдайлардың бірі ақтаулық белгілі айтыскер ақын, алдымен штатта теолог, кейіннен қоғаммен байланыс жөніндегі маман қызметін атқарған. Компания штатына кезектен тыс немесе біліктілік талаптарына сәйкес келмейтін және жөндеумен айналысатын бөлімшелердің мамандықтары бойынша жеткілікті жұмыс тәжірибесі жоқ адамдарды жұмысқа қабылдау фактілері бар деп қосты ол. Дәулетжан Хасанов Жаңаөзен кәсіпорындары қызметкерлерінің шағымдарын тексеру мәселесіне жеке тоқталды. Белгілі болғандай, Өзен Мұнайгаздың кейбір мердігер ұйымдарында зейнетақы аударымдарын 2-3 айға кешіктірген жағдайлары бар. Көлік қызметін ұсынатын мердігер ұйымдардың қызметкерлері арнайы киіммен және тамақпен қамтамасыз етілмейді. Үстеме жұмыс уақыты асып кеткен жағдайлар тіркелген. Қазіргі таңда 21 маңызды ереже немесе заңға сәйкессіздіктерді анықтадық. Солар бойынша қазір нақты жұмыстарды бастап кеттік. Егер де нақты айтатын болсақ, мысалы кадр мәселесі бойынша бірінші анықтау, өтініштер бойынша Өзенмұнайгаз штатына кезектен тыс қабылдау фактілері бар деген мағлұмат түскен, сол бойынша 4 қызметкер бойынша фактілерді, сондай-ақ жаңа қызметкерлердің біліктілігі талаптарына сәйкестігін қазір анықтап жасап жатырмыз. Осы мәселе бойынша алға қарай болдырмау мақсатында Жаңаөзен қаласының әкімдігі, депутаттар, қоғамдық кеңес мүшелеріне жергілікті атқарушы органдардың қатысуымен жұмысқа қабылдауды әділеттік пен анықтығын қамтамасыз ету үшін комиссия құруды ұсындық. Жалақты есептеу тексеру барысында еңбек заңнамасының бұзылуы анықталды. Ол да тексеріліп, қазіргі кезде осы тыйым салуға біз ұсыныстар беретін боламыз.
Маңғыстау облысы Ақтау қаласындағы бірнеше үй ыстық сусыз отыр. Себебі коммуналдық қызмет көрсететін жеке кәсіпкер суды ыстатын қазандықтарды өшіріп тастаған. Бір айдан бері ыстық суға жарымаған тұрғындар редакциямызға шағымданды. Шарасыз қалған жұрт кәсіпкерді кінәлайды. Тарифтің құнын өсіру мақсатында осылай жасап отыр дейді. Мәселенің мән-жайын анықтаған өңірдегі әріптесім тарқатсын. Сюжет көрейік. Сызы жоқтың көрінісі осы бүгін әкеліп отыр, осы әнеугінен бері ысы суым жоқ. Не атсаяқ жоу алмаймыз, не жаңа бала шағамыздың жылуы жоқ, жуындыра алмаймыз. Бұл сөзді ұят жоқ. Төртінші қабатта тұратын Мұхамбет Жұмабекұлы ыстық судың жоқтығынан Аристон қондығысын қоюға мәжбүр. Себебі пәтеріне техникалық судың келмей тұрғанына бір айдан асқан. Ал оған себеп бүтін бір үйге қызмет көрсетуші коммуналдық мекеме қазандықты сөндіріп тастауында. Бұл тек Мұхамбеттің басындағы жағдай емес, 31-ші Б шағын аудандағы 30-ші және 31-ші үйлердегі тұрғындардың бас ауруына айналған проблема екен. Жиналғандар ыстық сусыз жағдайлары тіпті қиындап кеткенін айтады. Ыстық су жоқ болды, өте қиын жағдай болды. Басында енді кішкене алдамшы нелер болды, келетін шығар, шешілетін шығар деп онда ұзаққа кетті, енді айдың үстінде уақыт кетті ғой. Бірақ енді қанша дегенмен халық енді осындай жағдайға келіп тұр ғой, енді телевидениеге шығып тұрғасын, енді бұл дейтін күрделі мәселе болып тұр ғой. Мына марттың 24-нен бастап отопление айырылды, содан бері қарай мына ыстық су жоқ. Біз енді күнде жаңа шайдегімізді газдың үстінен қоймай соныменен жылытып отырмыз міне. Соның өзінде күйіп те қалып жатырмыз. Енді бізге сонда бұл Құжановаға қайта-қайта бардық. Осы 4-5 адамдап жиналып-жиналып әрбір жерде барып жатырмыз. Ешқандай орында болмайды. Айтатыны газдың несі жауып тастады дейді. Бұлар ақшаны төлемейтіндер дейді. Бұл қалай сонда? Кімге сенеміз мысалға біз? Енді бұл Құжановадан кетіп отырған қателік пе? Кәсіпкер Қожанова бұл үйлерге қыста жылу беретін, жыл 12 ай техникалық ыстық сумен қамтамасыз ететін қазандықты осы жылдың қаңтарында мойнына алған екен. Содан бері қызмет көрсетушінің жұмысы тұрғындардың көңілінен шықпапты. Ыстық су жоқ. Сәуір болмай айырып жатты жылуды да, ыстық суды бәріне. Кішкентай балалар бар, нәрестелер. Олар енді білесіздер ғой қазақтың несін. Жуындыратынға оларға су жоқ. Үйдің іштігін ала боран. Ал бұл жиналғандар 32-ші Б шағын ауданы, 16-ші үйдің тұрғындары. Олардың да тұрғылықты мекенжайына коммуналдық қызметті кәсіпкер Қожанова көрсетеді екен. Мұндағы қарашаның базынасы көрші шағын аудандағылардың шағымына ұқсас. Ыстық суға жарымай отыр. Тұрғындар бәрінен де кішкентай балалар мен қарттарға обал болғанын айтады. Мәселенің салдарынан апталап жуынбайтын болдық дейді олар. Маған суды жіберсін, мен білмеймін балы. Халықты сулатпасын. Халықпенен бітеді сайла. Халықсыз бітпейді. Иә. Төлеп отырған адамдары бар, обал. Ипі Қожанова мен болсын жұмысы акиматтың. Неге қият олар газды? Күн жылынсын, пожалуйста, өзі сөйлемейміз. Итак, ыстық су күн жылынғанда айырылып тастайтын біз осы Ақтауда тұрғаннан кейін білеміз. Ыстық су болмайды, оны көндік оған. Бірақ күн салқындап кетті, күрт салқындады, отопление жоқ. Жарайды, онда көндік, бүткіл қала өшті. Енді хотя бы қолымызбен мұздай сумен, ыстық сумен жуған қалай? Жақсы ғой, жылы сумен өзіміздің үйімізде өзіміз ыдысымызды жусақ, өзіміздің үйімізде жуынсақ, балаларымызды әрі тасып, бері тасып, банядан баня қоймай шаршадық, шынына керек уже. Мұңын шаққан тұрғындар мен қалалық әкімдіктің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің меңгерушісі кездесіп шағымын тыңдады. Нәтижесінде жауапты пәтер иелері кооперативі өкілімен кездесу ұйымдастырылатын болды. Алайда ол жиыннан еш нәтиже шықпады. Наурыз айының 28-і күні Қазтрансгаз аймақ мекемесі жаңағы қарыз болғандықтан газ беру де тоқтатқан болатын. Себебі сол уақытта осы тұрғындардың ИП Қожановаға қарызы 14 миллионға жуық болған. Қазіргі таңда енді қарыз жәймен деп төленіп келе жатыр. Қазір 7 миллиондай қарызы бар тұрғындардың. Біз Қазтрансгаз аймақ мекемесімен келіссөздер жүргіздік. Алайда бұл мекеме қарыз толықтай өтелмейінше газды қайтадан қоспаймыз деп түсіндірген болатын. Жалпы жоспар бойынша бұл қазандықтарды келесі жылыту маусымына дейін жетіспейтін құрылғыларын орнатып, ары қарай Каспий жылы су арнасы мекемесіне күтіп ұстауға беру жоспарланған болатын. Бұлай тартса өгіз өледі, кері сөйлесе арбасына да.
Хош, біреудің кесірінен басқалар неге жапа шегу керек? Тұрғындарда мазалайтыны осы сауал. Қарызын төлемей жүрген тұрғындар берешектерінен құтылмайынша бұл мәселе түбегейлі шешімін таппайтынға ұқсайды. Ал ақшасын төліп қойып, ыстық су күткендерге Аристон қондырғысын орнатып алмасынан басқа амал жоқ. Жасыл Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Жемқорлардан тәркіленген ақша 70-ден астам жаңа мектептің құрылысына жұмсалады. Қазақстан Республикасы үкіметі пара ретінде тәркіленіп, қазынаға түскен қаражатты мектептердің құрылысына беру тетігін бекітті. Түзетулер енгізілген қаулыға премьер-министр Әлихан Смайылов қол қойды. Еске сала кетейік, президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың 2022 жылғы 1 қыркүйектегі Қазақстан халқына жолдауында жемқорлардан алынған қаражатты білім беру саласын дамытуға бағыттауды тапсырған еді. Бүгінгі таңда білім беру инфрақұрылымын қолдау қорында 121,7 миллиард теңге бар. Республикалық бюджеттік комиссия өңірлердің өтінімдеріне сәйкес 106 миллиард теңгеден астам сомаға 72 жобаны қолдады. Атап айтқанда 94 миллиард теңге 69 мектептің құрылысын аяқтауға бөлінеді. Тағы 12 миллиард теңгеден астам қаржы үш жаңа білім беру нысанын салуға жұмсалады. Осылайша қосымша қаржыландыру, үш ауысымды оқыту, апаттық мектептер және оқушы орындарының жетіспеушілігі мәселелерін шешуге көмектеседі. Ақтөбеде жер төлесі сөгілген тұрғын үй жөндеуден өтпек. Мұндай қорытындыны сарапшылар техникалық тексеруден кейін жасады. Қос үй осыдан 3 жыл бұрын мемлекеттік бағдарлама бойынша салынған болатын. Бұл мақсатқа бюджеттен 400 миллион теңге жұмсалды. Тұрғындар жертөледегі қабырғалардың жарылғанын байқап, қауіпті екенін айтқан еді. Ғимаратты тексергеннен кейін 48 отбасы шұғыл түрде бақытты отбасы бағдарламасына қатысушылар үшін салынған басқа көп қабатты үйге көшірілді. Тұрғындар енді апатты үйге қоныстанбаймыз деп мәлімдеме жасауда. Бірақ сарапшылар екі қабатты ғимаратты да ретке келтіруге болады деген пікір білдірді. По итогам обследования дало заключение о том, что... Зерттеу нәтижелері бойынша үйдің апатты жағдайда екенін туралы қорытынды берілді. Бұл бетонның сапасына байланысты болды. Қорытындыда бетон қолөнер әдісімен жасалған болуы мүмкін делінген. Үйдің құрылымын нығайту үшін қазіргі уақытта арнайы компанияның күші тартылуда. Батыс Қазақстан облысында теміржол көлігінде аса қауіпті аурулар тіркелген жағдайда атқарылар шаралар бойынша оқу-жаттығу өткізілді. Санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаменті басқармасы Қазақстан Республикасы барлық облыстарында осындай білік дағдыны пысықтау жұмыстарын бастады. Аталмыш жобаны 2023 жылдан бастап 2028 жылға дейін жүзеге асыру жоспарланған. Эпиологиялық түсініксіз қызба оқу-жаттығуы Урал теміржол станциясында өтті. Оқу-жаттығу кезінде ер адамның денсаулығын зерттеп, инфекция анықталған жағдайда қандай күрес шарасы жасалатын көрсетті. Кешенді жоспарды орындау мақсатында бүгін бізде қызметтер, ведомстволар өзара іс-қимыл жаттығуын өткізудеміз. Мысалы, легенда бойынша біздің облысымыздың тұрғыны Индиядан Алматыға ұшып келіп, жаңа Алматыдан пойызға отырып, Оралға келеді, Оралдың тұрғыны. Оралға жақындағанда өзі-өзін науқас болып сезеді, жаңағы сосын проводникке айтады, сосын схема оповещения бойынша, соның бәрілгі барлық қызметкерлер, ведомстволар ақпараттандырады. Көптеген жұқпалы аурулар бар, және олар адамның басты жауы, шешек, оба, тырсқақ, дизентерия, қызылша, тұмаудың жойқын зардаптары, сынды инфекциялық вирустардың түрлері кен таралған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша қазіргі әлем халқының 50%-ға жуығы тұрақты эпидемия қаупінде өмір сүреді. Батыс Қазақстан облысындағы эпидемиялық ахуал аса қауіпті аурулар бойынша бірқалыпты деп айтуға болады. Бүгінгі таңда сібір жарасы, түйнеме, геморрагиялық қызба, тулеремия, оба қарсы аурулар тіркелген жоқ. Күнделікті эпидемиялық ахуалды санитарлық эпидемиялық мамандармен бақылауда ұсталуда. Оқу-жаттығулар барлық қызметтер мен бөлімдер мамандар дайындығын жоғары деңгейін, лауазымды тұлғалардың төтенше жағдай кезінде келісілген іс-қимылдарға әзір екенін көрсетті. Қалымқас Бейсенғалиқызы, Олег Писаренко, Александр Гравров, ТДК 42 телеарнасы. Облыс аумағына Ресей және Беларусия елдерінен импортталған сүт өнімі заңсыз келген. Бұл фактыны Батыс Қазақстан облысы сауда департаментінің мамандары мәлімдеді. Мамандардың айтуынша, аталмыш тауарды тексеру кезінде бірқатар заңбұзушылықтар анықталған. Толығырақ алдағы сюжетте.
Айта кетерлік жағдай, бұл сөт өнімдері қаламыздағы ірі сауда орындары мен базарларда сатылып жатыр. Ел аумағына қалай өткені белгісіз. Өнімнің қорапшасында мемлекеттік тілде ақпарат көрсетілмеген. Олар Беларусияда өндірілген Минск маркасы 3-2 ультра пастерленген сүті, және осы елдің стоп цена 3-2 сүт өнімі. Бұдан бөлек Ресейдің Пятигорский сүт комбинатының өнімі «Майо любимое лето» 3-2% сүті. Аталмыш өнімдердің тағамдық құрамы лабораторияда тексеріліп, құнарлылығы бірқатар параметрлерге сәйкес келмейтін анықталған. На территории нашего региона. Бұл жыл басынан бері тіркеліп отырған алғашқы жағдай. Базарларда, дүкендерде еркін сатылып жатыр. Негізінен ел аумағына тасымалданатын импорттық өнімдерде. Мемлекеттік тілде барлық ақпарат болуы тиіс. Бұл параметр сақталмай отыр. Оған қоса тауарлардың шығарылған күні де нақты көрсетілмеген. Ауру астан демекші, әсіресе сүт тағамдарын балалар тұтынатындықтан қауіпті болуы ықтимал. Сол себепті алдағы уақытта сауда департаменті мамандарының уәкілеттілігімен бұл тауарлар дүкен сөрелерінен алынып тасталуы мүмкін. 20 сәуір күні бұл өнімдер сатылып алынды. Сәйкесінше, Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі санитариялық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің Батыс Қазақстан облысы бойынша ұлттық сараптама орталығы филиалының тамақтану гигиенасы бөлімшесінің санитариялық-гигиеналық зертханасына тапсырылды. Анықталғандай, сүт өнімдері қышқылдық, тығыздық, май, құрғақ майсыздандырылған сүттік массалық үлесіне қатысты параметрлерге сәйкес келмеді. Сол себепті біз тұрғындарға бұл өнімдерді сатып алмаған дұрыс деп кеңес берер едік. Ел аумағындағы стандарттарға сай келмегендіктен қауіпті болуы мүмкін. Жалпы табиғи сүт өнімдерінің 80% елімізге өзге облыстардан және Ресей мен Белоруссиядан тасымалдануда. Сүт өнімдеріне деген тұрғындар сұранысын қанағаттандыру мақсатында өңіріміздің Бәйтерек, Бөрлі, Сырым, Теректі, Тасқала аудандары мен Орал қаласы маңында сүт фермалары ашылуда. Сүт белдеуін дамыту тұжырымдамасы аясында жоғарыда аталған аудандарда 2025 жылға дейін 166-да 1000 тонна сүт өндіру жоспарланған. Ал бұл жұмыстар өңірімізде орындалу үшін бірқатар ірі кешен іске қосылады деп жоспарланып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК ақыркектелер арнасы. Тасқалада Азалы Ана монументі кеңес одағы кезінде пайда болған еді. Ескерткіштің орнатылу тарихына тоқталып өтсек, елге оралмай қалған азаматтардың рухына және сол қиын кезеңдерде тылда тынымсыз ауыр еңбектің қамытын киіп, жеңісті жақындата білген аталарымызбен әжелерімізге арналған. Бірнеше 10 жылдық ішінде монументтің тозығы жетіп, үгітіліп қалды. Азалы Ана монументінің қайта құру жұмысы 2022 жылдың күзінде басталған. Ескерткішті жаңғыртуға 103 миллион теңге бөлінді. Керамогранит жабыстыру жұмыстары аяқталып жатыр. Сонымен қатарына көгалдандыру жұмыстары жоспарлануда. Айналасына жанағы шөп отырғызылады, гүлдер, жанағы, және де ағаштың көшеттері жанағы. Барлығы жұмыстардың барлығы жобада қарастырылған мемориалдың екі жағына бүкіл жанағы соғысқа аттанған және де соғыстан қайтып келмеген ардагерлердің фамилиялары сол жанағы монументтерге жазылады. Жастар мәдениет үйінде оқушылар сарайы шәкірттерінің «Бақытты балалар мекені» атты дәстүрлі шығармашылық концерті өтті. Шарада Макашева театры, Алаш би ордасы және вокалдық топтар қойылымдарын қойып өнер көрсетті. Сондай-ақ жас шеберлердің қолынан шыққан туындылар қойылған көрме ұйымдастырылған. Көрмеде өсімдіктер, ағашқа бейнеленген тұлғалар кескіні, қыш ыдыстар мен күй ырғағына билейтін ортеке де болды. Көрермен өнерлі жасөспірімдердің шығармашылығына тәнті болды. Сен тұр, мен атайын деп тұрған жастардың өнеріне көпшілік жоғары баға берді. Бүгін көптеген енді өзіміздің оқушыларымыз, тәрбиеленушілеріміз өз өнерлерін көрсетеді, үлкен сахнада паш етеді, ата-аналарына жаңағы өздерінің қазіргі жеткен деңгейлерін жалпы жұртқа өзіміздің жұмысымызды көрсеткелі отырмыз. Макашева театры бастаған театр бүгінгі концертімізді жүргізіп, Алаш би ансамблі және вокал үйірмелері өз өнерлерін көрсететін болады. Студенттер баскетболдан сынға түсті. Спорттық шара көрнекі ғалым, қоғам және мемлекет қайраткері Халел Досмұхамбетовтың 140 жылдығына орайластырылған. Бақсына суға елдің өзге өңірлерінен ерлер мен қыздар командасы арнайы келді. Тартысты додада ерлер арасынан Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінің командасы бас жүлдені алып, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университеті мен Қазақ спорт және туризм академиясы үздік үштікке кірді. Ал қыздар арасына жүлделі орында Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті тобы қанжығалады. Жеңімпаздарға оқу орнының атынан арнайы дипломдар мен кубоктар табысталды. Студенттік спорт лигасы бағдарламасы бойынша баскетбол ойынан финалдық жарыстар өткізілуде. Бұл финалдық жарысқа еліміздің
6 қыздар командасы және 5 ұлдар командасы келді. Атап айтатын болсақ, Алматыдан Абай атындағы ұлттық университет, Аспендияров атындағы ұлттық медицина университеті, Қазақ ұлттық Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің командалары келді. Және де Павлодар қаласынан Торайғыров атындағы университет, және Атырау Қаледұс Мұхамедов атындағы Атырау университеті, және Сапи Өтебаев атындағы Мұнай-газ университетінің студенттері қатынасуда. Біз Қайырлы Досмамет атынан шықтық. Бүгінгі ойын қиын болды, бірақ біз жеңіске жеттік. Барлығымыз команда болып күш салдық. Бәріміздің еңбегіміз бар мен жерде. Ойын дейтін жақсы істеді, жақсы өтті. Командалар қатты, алыс командалар келген екен, Алматы, Павлодардан. Соған жеңіске жеттік біз дейтін. Ал ұйымдастыру айтқан Агу Қайырлы Досмаметке рахмет, сосын біздің тренерімізге рахмет. Қазақстанда доктор СН қоғамдық қоры COVID-19 туралы жалған ақпаратпен күрес бойынша жұмыс жүргізуде. Коронавирус пандемиясы кезінде халық арасында вакцинацияға сенімсіздік пайда болды. Жүргізілген сауалнама көпшілік арасында вакцина жөніндегі жалған ақпаратпен сенімсіздік ең көп белең алған республиканың 4 өңірі барын атап айтқанда Павлодар, Атырау, Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстарында осындай жағдай қалыптасқанын көрсетті. Дезинформациямен күресу мақсатында 2022 жылы доктор СН қоғамдық қоры COVID-19 және вакциналарға сенімсіздік туралы дезинформациямен күрес жобасын ұйымдастырды. Жоба аталған өңірлерде іске қосылды. Оның негізгі мақсаты COVID-19 және вакциналар туралы дұрыс мәліметке қол жеткізу арқылы жалған ақпаратқа қарсы тұру. Осы мақсатта арнайы іс-шара Батыс Қазақстан облысының Тасқала ауданындағы колледжде өтті. Презентация, которую я сегодня предоставляю. Доктор СМ қоғамдық қоры 2022 жылдың тамыз айынан бастап COVID-19 туралы жалған ақпаратпен және вакциналарға сенімсіздікпен күресу жобасын жүзеге асыруда. Жоба ауылдық жерлерде ақпараттық кездесулер өткізуді, буклеттермен брошюралар таратуды, сондай-ақ мемлекеттік органдардың өкілдерімен дөңгелек үстел өткізуді көздейді. Аймақтағы қазіргі COVID-19 жағдайын талқылау, коронавирустық инфекциямен күресу бойынша қабылданып жатқан шараларды талқылау және аймақтағы вакцинация жағдайын жақсарту бойынша ұсыныстармен бөлісу маңызды. Бүгінгі таңда дәрігерлер вакцинация бірқатар жұқпалы ауруларға қарсы ең сенімді әдіс болып қала береді деп мәлімдейді. Осы сәтке дейін келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.